Сол жедел көмек керек болса, айтасың ғой. Иә, Нұрға, айта саламын ғой саған. Жарайды онда, давай, кешке көрісетін шығармыз. Так, ё-моё, так, үйге барып жата қалу керек еді, бірақ оған е, Нұрго. Айтпақшы, ана мэр ауысады ай сайын деп отыр ғой бұрынғы. Мә, қойшы, білмеппін. Хейо, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрго. Мен қасымда Ерай дейін десем, Ера жоқ бүгін. Ераның, Ера Ютуб хауста, Ютуб хаус жаққа бір барып қайту керек еді. Мен де барғым қойды. Достар, және сәл ошибка болып қалды. Так, енді біз дейтін тезірек сол ақшамыз да толып тұр екен. Жарайды, мотыгам бар екен, онда тез тез толтырып, неме, мэрға барып қайтайын. Және житель айтты ғой. Айтпақшы, есігін ашайыншы. Е, Нұрға, Нұрға. Ау, ау. Мэр ауысайын деп отыр ғой, білесің ба? Мен мэр едім ғой енді, е. Мынаның түрі ұсқынсыз ғой, қалай қарайсың мынаған енді? Е, өздеріңіз шешесіңдер оны. Мен 15-ауылға пока бара тұрам. Ой, мынаның түрі ұсқынсыз деймін, немене бәле? Қазір штраф салдырамын мені ұсқынсыз деген үшін. Сенде ондай құқығың жоқ. Жарайды, жарайды, немене, штрафстан боламыз ғой мынау кезде. Штрафстан болғым келмейді менің. Сен ауылдың бәріне егін жинасаң да, штраф деп жүрмесін ертең. Құрысын, мынау мэр болуға лайықты емес, қолдамаймын мына мэр болушы. Так, тезірек барып үйден, уф, ё-моё, үйге кірмей тұрып мотыгамен тез тез егінімді жинап тастамай, жинап тастайын десем, болмай қалды да. Ё-моё, шаршап тұрмын ғой. 15 доллар ақшам бар әйтеуір, соған шүкір. Так, енді егіншілікті жинап бастайық ақырындап. Достар, айтпақшы, өздеріңізде қандай жағдай болып жатыр, соның бәрін айтып кетіңіздер. Так, егіп тастайық. Так, тез тез егіп тастаймыз мынаны, тез тез. Достар, Нұрсұлтан ашылғанын білетін шығарсыздар. Нұрсұлтанға че-то адам азайып жатыр. Біз Дулатстанмен соғысқан болатынбыз осыдан бір ай бұрын ба, сол кезде Дулатстанды жеңіп кеттік. Енді бізге Байшаһарды жеңдік, Нұршаһардан ұтылдық. Сол екі үш рет, үш рет жеңіс болып жатыр бізге деген. Бұл шабытымызды ашып жатыр, өзіміздің еліміздің быт-шыты шығып жатыр. Обзор керек болса, айтасыңдар, обзор жасай саламын өзім. Нұрсұлтан туралы түсірейін ба, әлде түсірмей ақ қояйын ба, соны жаза салыңдар, если че. Достар, маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Тезірек 1000 подписчикке жетіп алайық. Маған дауысы бала дейтіндер, сендер өздерің вообще осылай түсіре аласыңдар ма? 3 сағат монтаждап отырып, еще қолым босамайды, ё-моё. Маған Легенда Джако деген мазақтап қоймайды, дауысым бала деп. Ё-моё, қайдан білсін 3 сағат монтаждайтынымды видео? Қанша уақытымды кетіріп превьюға, білмейді ғой. Өзінде 300 подписчик жоқ қой ондай. Сен қатаяды, не істейді енді? Көре алмайды ғой мені. Көре алмағаннан кейін сондай болады. Алладан қайтады ғой бәрібір, мен қайтармасам да. Так, тез тез жинап тастайық мынаның бәрін. Так, мынаның бәрін жинап. Мәссаған, шіріген картошка шықты ғой. Картошка, картошка деп қойсам. Так, енді тез тез жинап тастайық. Все. Е, мына житель әлі тұр ғой. Так, айтпақшы, немене звондап отырмын? А, сообщение екен. Так, тез тез енді үйге кіріп, сандыққа, то есть сотканы қоймай ақ қояйық. Мынаның екеуін, мынаның бәрін қоя салайын ба? Так, қоя салайыншы. Мотыга ауыр болып кетті қолға деген, әрең көтересің ана мотыга. Так, енді тез тез барып мэр, мына қолымды жуып алайыншы және кір болып. М, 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 м. Фу. Ух, мэрға ақша төлеп қойғаным жақсы болды ғой. А то креатив болмаса, мен болмаушы едім мына жерде. Батып кетіп, сайын өліп қалушы едім ғой. Е, айтпақшы, мэрдің үйіне барайыншы. Мэр осы, мэр болатын болды. Неге мынаның түрі ұсқынсыз ғой? Немене болды? Неге боқтайын десем, авторскийге право берейін деп, авторский право берсе, аккаунтым кетіп қалып жүрсе қой ондай. Так, айтпақшы, шығайыншы осы. Мына мэр болса, онда штраф аламыз, осыдан көре алмайды ол. Сол магазин саламын, сен магазин салсаң да штраф дейді. Көресіңдер соны. Жоқ, бұл керісінше жақсы мэр. Ауылды дамытады, күшті істейді барлығын. Еңбекқор. Еңбекқорлығын көреміз. Қарашы, шашылып жатыр ғой ауыл дейтін, быт-шытын шығып. Достар, қалай ойлайсыздар, ана мэрдің айтқаны дұрыс па? Бірінші мэрдің айтқаны дұрыс па, әлде ана түрі ұсқынсыз мэрдің айтқаны дұрыс па? Менің ойымша, негізі дамытып жатқан жоқ. Қарашы, мына жақтың бәрі қазылған, қазылған, быт-шыт шығып жатыр ғой. Так, айтпақшы, тезірек барып, айтпақшы, мына жителден торговлять ету керек еді бір нәрсені. Вообще торговлять етпедім мен. Е, житель. Не, не? Торговать етейік. Жоқ. Ой, кетші, құрыш бар, ё. Так, примерно, достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Нергі. Видео ұнаса, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Енді видео қызықты болып шықты деп ойлаймын сіздерге. Астыдағы қызыл подписаться кнопкасын басып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Ал онда қош, сау болыңдар.